Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек, бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Аялдамасыз қозғалыс Саран қаласының тұрғындарына Қарағандыға қатынау қиындай түсті. 22 қазаннан бастап Қарағандыда ауыл береке 2016 ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі ашылды. Шет ауданында Қазақстан Республикасының спорт шебері Аманбаев Айдын Сатсайлылын еске алуға арналған дзюдодан турнир өтті. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Саран қаласының тұрғындары шахар шетіне ауыстырылған қалааралық автобустар аялдамасының орталыққа қайтарылуын талап етуде. Саран Қарағанды бағытындағы қоғамдық көлік жүргізушілері де аялдама орнын ауыстырудың салдарынан жолаушылар саны азайғандығын айтып шағымдануда. Дегенмен барлығы жоспар бойынша жүріп жатыр дегенге келтірген қала басшылығы қолымыздан келгені осы деп отыр. Қарағанды облысындағы Саран қаласының әкімшілігі қазан айының басында қалааралық автобустардың шаһар орталығында орналасқан аялдамаларын тарихи орнына, яғни қала шетіне қайта ауыстыру шешімін қабылдады. Алайда жергілікті басшылықтың бұл әрекетіне көңілдері толмаған қала тұрғындары қарсы пікір білдіруде. Сөздерінше, Қарағандыға қатынау үшін мұндағы халыққа суық күні саз батпақты жолмен бірінші шақырым жүріп өту керек көрінеді. Я просто не могу идти по тротуару. Мен күнде еме кеш мезгілінде қайтамын. Тротуар бойымен жүру мүмкін емес. Қараңғы саз батпақ. Аялдаманың ауыстырылуын қала әкімі Жамбыл көшесінің жолы үлкен автобустардың қатынауынан жарамсыз күйге келгенімен, ал Чкалов көшесі үлкен қоғамдық көліктердің жүруіне арналғандығын айтып түсіндірді. Мен одан маңыздысы жол ма әлде адамдар ма деп сұрадым. Ол жол деп жауап берді. Соңғы 3 жыл бойы қалааралық автобустар Жамбыл көшесі арқылы қала орталығымен жүріп келген. Ал автобекет орналасқан Чкалов көшесінің ашылуымен қоғамдық көліктер аталмыш көше арқылы қатынай бастады. Енді Саран қаласының тұрғындарына Қарағандыға қатынау үшін біраз жер жаяу жүруге тура келеді. Жергілікті халық қалашылық қоғамдық көліктен автобекетке дейін бармайтынын айтады. Жамбыл көшесінен қатынау бізге өте ыңғайлы болатын. Саран қаласының барлық халқы осы бір ауданда тұрады деп айтуға болады. Әкімдіктегілер болса, қалааралық аялдама орнын ауыстыруына байланысты шағымдар қаланың солтүстік бөлігінің тұрғындарынан ғана түсіп жатқандығын айтады. Ал қалған жолаушылар үшін автобекеттің ашылуы үлкен қуаныш. Үлкен автобустар Жамбыл көшесі арқылы қатынап жүргені өте ыңғайсыз еді. Себебі жол тар, жиі кептелістер орын алатын. Қазір біз қала орталығының барлық бөлігіне асфальт төседік. Тұрғындар автобекетке дейін батпақ екендігін жазады. Біз қазір шығып жаяу жүріп қайтсақ та болады. Барлық жерде жаңа асфальт. Бұл мәселені көтеріп елді дүрліктіріп жүрген қоғамдық көлік иелері. Облыстық бағытта автобустарға қала ішімен жүрген өте тиімді. Олар қала ішілік жолаушыларды жинап өздері қосымша табыс табады. Ал Саран Қарағанды бағытындағы автобустардың жүргізушілері болса, жергілікті тұрғындарға жандары ашитынын айтады. Сөздерінше, аялдама орнын ауыстырудың салдарынан жолаушылар саны да азайған. Бізге бірден автобекетке өту жақын, дегенмен адамдарға ыңғайсыз. Олар бізге шағымданып жатады. Жолаушылар саны азайып кетті. Көбі такси қызметін пайдалана бастады. Тағы бір қызықты жайт, Саран қаласындағы Чкалов көшесінің жолын 3 жылға жоқ уақыт бойы салды. Алайда қала әкімінің орынбасарының айтуынша, аталмыш құрылыс нысанындағы жөндеу жұмыстары әлі де болса толық аяқталмаған. Бүгінгі күнге көшенің тек жарты бөлігі ғана жөнделіп бітіпті. Алмаз Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 22 қазаннан бастап қаламызда ауыл береке 2016 ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі ашылды. Биылғы жылдың алғашқы жәрмеңкесінде облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те болып қайтты. Айта кету керек, жыл басынан Қарағанды облысында 354 шағын жәрмеңке өткізіліп, 1957,4 миллион теңге өндірілді. Қала тұрғындары үшін ауыл шаруашылық жәрмеңкесі қысқы уақытта сапалы азық-түлік өнімдерінің қорын жинау үшін өте жақсы мүмкіндік туғызды. Жәрмеңкеде 530 тонна ауыл шаруашылық өнімі саудаланды. Қалтаның қамын ойласақ, сатылымға қойылған өнімдер нарықтағы құнынан 15-20% арзан. Бүгінгі жәрмеңке халыққа алдын ала хабарланған болатын. Көріп тұрғандарыңыздай, бағалар нарықтық бағадан әлдеқайда төмен. Барлық бағалар әкімшілікпен келісіп қойылған. Барлығы 530 тонна өнім әкелінді. Келген жұрттың барлығы риза болып қайтты.
Жәрменкеге жан-жақтан жиылған кәсіпкерлер өз өнімдерін ұсынды. Мұнда ет өнімдері жақсы сатылды. Айта кетсек, 53,3 тонна ет, 9 тонна балық өнімдері әкелінген болатын. Сонымен қоса 100 тонна көкөніс, 17 тонна сүт, 320 тонна картоп, 75 тонна жұмыртқа саудаланды. Тиімді бағамен сатылған ауыл шаруашылық өнімдеріне зейнеткерлер қуанышты. Күннің қолайсыздығына қарамастан жәрменкеге келген халық әуезді әнмен сүйемелдеп, билеп бойларын жылытып тұрды. Жылқы етін әкелдік. Жабағылар міне қаймақтай. Міне сиыр малын әкеліп отырық. Қой малы міне ешкі малдарын әкеліп отырық. Көңілімізден шығып жатыр барлығы. Тамаша халық келіп отыр, алып отыр. Сондай ақ дәстүрге айналған бауырсақ және қымыз фестивалде бұл жолы да ұмыт қалмады. Фестиваль аясында фермерлер жиылғандарға қымыз ұсынды. Облыс әкімі де жұртшылықпен қоса сусынан дәм татты. Алдағы уақытта бұл жәрменке 12 қарашаға дейін жалғасын табатын болады. Аяжан Ералықызы, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Келер жылы Теміртау қаласында жол жөндеу жұмыстарының көлемі 7 есеге артпақ. Бұл жайлы облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев металлургтер шаһарына барған жұмыс сапары барысында мәлімдеді. Сапар барысында облыс әкім бірінші орынбасары Теміртау қаласындағы бірнеше кәсіпорындардың жұмыстарымен танысты. Бірінші кезекте Асылбек Дүйсебаев темірбетонды бұйымдарды шығаратын Нордпром кәсіпорнында болды. Аталмыш компания 2011 жылы алғаш рет темірбетонды шпалдар жасайтын технологиялық линияны қолданысқа енгізген болатын. Ал 2012 жылы екінші мәрте эксплуатациядан өтті. Өткен жылы кәсіпорын бағана мен қар қорғау дуалдарын жасауды қолға алған. Асылбек Дүйсебаев келесі кезекте Ренмил компаниясында болып қайтты. Кәсіпорын сүт өнімдерін май, ірімшік пен балмұздақ жасаумен айналысады. 2011 жылы мекемеге ескі саябақты жаңарту үшін бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қаржы берілген болатын. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында ағымдағы жылы 15 жобаға шамамен 2 миллиард сомаға рәсімделген болатын. Соның ішінде 129 жаңадан жұмыс орнын ашу мақсатында 1 миллиард 150 миллион теңге көлемінде несие берілді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары профиль компаниясында көріп қайтты. Кәсіпорын пішінделген профиль өнімін дайындаумен айналысады. Бүгінде профиль компаниясының барлық өнімін облыстың барлық кәсіпорындары тұтынады. Бюджет пен даму жайлы барлығы айтылды деп ойлаймын. Бүгінде күрделі мәселе жоқ. Алдағы мақсат Теміртау қаласының жолдарының жөндеу жұмыстары болып отыр. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев сала мамандарына бір апта ішінде құрылыс маусымының жұмыстарын іске асыруды тапсырды. Сонымен қоса бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында бірнеше кәсіпорындарды біріктіріп, көлік жолдары мәселесін жұмысын толық ойластыруды да айтқан болатын. Іссапардың қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев Теміртау қаласын келер жылғы әлеуметтік, экономикалық және бюджеттік дамудың келешегі жайлы мәселелері төңірегінде кеңес өткізді. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі күнде облыс аумағында қылмыстық іс-әрекет жасап, жазасын өтеп шыққандардың 80% жұмыссыз жүр. Бұл жайлы Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есеп комитеті басқармасының мамандары мәлімдеді. Құзырлы мекеме қызметкерлерінің айтуынша, мұның басты себебі жұмыс берушілер сотталған азаматтарды жұмысқа алудан бас тартады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қылмыстық іс-әрекет жасауға жұмыссыздық тікелей әсер етеді. Осындай ақпаратты Бас прокуратураның құқықтық статистика қызметін басқармасы мәлімдеді. Оның себебі сотталған азаматтарды ешкім жұмысқа алғысы келмейді, ал қызметкерлерінің сотталған екендігін білсе, тезірек жұмыстан шығарып тастағысы келеді. Бұл мәселені шешудің бір жолы өтелген жазаны анықтамада көрсетпеу. Бірақ 2014 жылы бас прокурордың құзыры бойынша анықтама берудің реті өзгерген. Оған сәйкес есепте тіркелгендер туралы толық мәлімет көрсетілетін болады. Тәртіп өзгереді, бірақ қалай өзгеретінін мен әлі айта алмаймын. Біздің база өте үлкен, ішінде әр азамат жайлы толық мәлімет бар. Бұл өзгерістер әзірше енгізілмейді. Заң қызметкерлері жұмыс берушілерді басты заңды бұзбай, сотталғандарға тағы да мүмкіндік беруге шақырды.
Көптеген жұмыс берушілер сотталған азамат кішкентай қылмыс жасаған болса да анықтамасын көрген сәтте шошиды. Олай болмауы керек. Себебі сотталған азамат кезінде өз жазасын өтеп келген, сондықтан оған жұмыс беруші екінші мүмкіндік беруі керек. Құқықтық статистика және арнайы есеп комитеті басқармасының мәлімдеуінше, жұмыссыздықтың үлкен көрсеткіші жазасын өтеп келген азаматтардың қайтадан темір торға түсуіне әкеліп соғады. Мұндай жағдайларды болдырмау үшін бұрындары сотталып келгендерді әлеуметтік бейімдеу керек. Оның ішіне жұмыспен қамту да кіреді, дейді прокурор. Айнұр Бекжанқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Шет ауданында Қазақстан Республикасының спорт шебері Аманбаев Айдын Социалұлын еске алуға арналған дзюдодан турнир өтті. Жасөспірімдер арасындағы аудандық ашық біріншілікке 300-ге тарта спортшы қатысты. Аталған ауданның Ақсу Айулы елді мекеніндегі спорт кешенінде өткен сайыста тілшіміз Айдар Дәуренұлы да болып қайтқан еді. Аманбаев Айдын Социал Ұлы атындағы ескалу турнирі аталмыш ауданда екінші мәрте ұйымдастырылып жатыр. Осы жолғы жарыс достары мен жақындарының ұйытқы болуымен өткізіліп отыр. Алғашқы рет марқұмды ескалуға арнап қазақ күресінен жарыс өткізілсе, осы жолы дзюдодан аудандық ашық біріншілік өтті. Жасөспірімдер арасында ұйымдастырылған додаға 17 команда қатысты. Жоқ, бұндай турнирлер өткізіліп тұрады ауданда. Енді біз өзіміз осы дзюдодан, осы Айдын жобасымыз марқұмның атынан бірінші рет өткізіп тұрмыз дзюдодан. Осыдан 2007 жылы, осыдан 9 жыл бұрын қазақша күрестен өткізген турнир осы Айдын. Енді осы 9 жыл өткен соң осы дзюдодан, осы дзюдо олимпиадалық вид спорта дейді ғой, сондай болған соң осы дзюдодан өзара келісіп дзюдодан өткізіп отырмыз. 2003, 2004, 2005, 2006 жылғы балалар жасөспірімдер аралығында болып жатқан турнир. Сол енді қарап отырсаңыз, жаңа шығып жатыр мысалы үшін ауданның кішігірім жай кішкентай ауылдарынан да келіп жатыр, командалар келіп жатыр. Соған қарағанда міне балалардың міне қазіргі спортқа деген несі жақсы, нығайып келе жатыр деп ойлаймыз. 11 салмақ дәрежесінде өткізілген турнирге 300-ге жуық жас спортшы қатысты. Солардың бірі Арман Нұржанұлы. Ол осы додада 34 салмақ дәрежесінде Теміртау қаласының намысын қорғады. Жастайынан спортпен айналысқан Арманның қанжығасында облыстық, республикалық деңгейде бірнеше жарыстың жүлделері бар. Мен бүгін турнирге 34 килограмм салмағында өнер көрсетемін. Мен Теміртаудан келдім. Теміртаудың намысын қорғауға келдім. Ағаларымыз сияқты үлкен олимпиада жарыстарында бірінші орын алғым келеді. Қазақтың туын жерлетіп олимпиада жарыстарында бірінші орын алғым келеді. Жарыс жеңімпаздары медальдар мен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Алдағы уақытта аталмыш сайыс жалғасын тауып, дәстүрлі додаға айналады деп күтілуде. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубы Премьер-лиганың биылғы маусымындағы соңғы ойынында жеңіске жетті. Өз алаңдарында талдықорғандық Жетісу командасын қабылдаған кеншілер 4-1 есебімен басым түсті. Осы нәтижеден кейін 36 ұпай жинаған қарағандылық аяқ допшылар турнирлік кестедегі 8-ші орынмен ел біріншілігін аяқтады. Кеншілер командасына осы жылғы ел чемпионатындағы соңғы кездесуін өткізу үшін қолайсыз ауа райы да кедергі келтірмеді. Ойынның алғашқы минуттарынан Шахтер командасы қарымта шабуылға көшті. Соның нәтижесінде ойынның 12-ші минутында алғашқы болып есеп ашты. Қарағандылықтар мұнымен тоқтап қалған жоқ. Ойынның бірінші бөлімінің соңғы минуттарында Марко Симоновскийдің дәлдеп берген пасын команданың мықты қорғаушысы Мақсат Байжанов қарсыластың қақпасына соққы жасап, екінші голдың авторы атанды. Осылайша кездесудің бірінші бөлімі 2-0 есебімен аяқталды. Ойынның екінші бөлімінің 69-шы минутында кеншілер командасы осы ойындағы 3-ші голға қол жеткізді. Нәтижелі соққының авторы Десли Убинг, ал 88-ші минутта Мақсат Байжанов жақсы комбинацияда ойын көрсетіп, осы кездесуде 4-ші голды соқты. Кеншілер командасының қарсыластары ойынның қосымша минуттарын тиімді пайдалана біліп, есепті 4-1 жеткізді. Осы жылғы ел чемпионатының соңғы кездесуінің нәтижесі бойынша қарағандылық Шахтер 4-1 есебімен айқын жеңіске жетті. Осылайша кеншілер командасы 36 ұпаймен турнирлік кестеде 8-ші орынға орналасты. Ал талдықорғандық Жетісу командасы 31 ұпаймен 12-ші орынға түсті. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Сарыарқа сәтті жеңістер сериясын жалғастыруда. Өз айдынына оралғаннан кейін 22 қазанда Сарыарқа Тюмень клубы Рубинмен кездесу өткізді. Ойын барысында айқын басымдыққа ие болған қарағандылық ұжым 3-1 есебімен жеңіске жетті.
Ойын басталысымен ақ айдын иелері басымдылықтарын көрсетті. Дегенмен де қонақтар көпке дейін дес бермеді. Тек матчтың 14-ші минутында ғана Сарыға клубының шабуылшысы Павел Махановскийге есеп ашу мүмкіндігі туды. Осылайша қарағандылықтар алғашқы ойын бөлігінде қарсыласты өз аймақтарынан шығармай, кездесу тізгінін өз қолдарында ұстады. Тартысты ойын екінші бөлігінде рубиндіктер қақпаны 6 мәрте дәл көздеп соққы жасады. Қарқынды шабуылдар соңында өз нәтижесін беріп, кезекті соққы сібірліктер үшін сәтті болды. Қонақтардың қатарынан шайба салып есеп айырмасын теңестірген Денис Ячменев болды. Кездесудің үшінші кезеңінде қонақтар ойынның барысын қатаң қадағалап отырды. Көпке дейін қарсылас команда сарыарқалықтарға шабуыл жасауға мүмкіндік бермеді. Бірақ айдын иелері қонақтардың қақпасының кілтін таба білді. Алдымен Сергей Твердохлёбов ойын алаңында батылдық көрсетіп, есепті 2-1-ге дейін жеткізді. Артынша Дмитрий Желнераваски таблодағы көрсеткішті 3-1-ге дейін өзгертті. Получилось немножко игра в атаке сегодня. Шабуыл барысында үлкен қателіктер жібердік. Ойынға келместен бұрын Сарыарқа қандай команда екенін білгенбіз. Сондықтан қолымыздан келгенін барын жасадық. Кездесу барысында жақсы сәттер мен сәтсіздіктер болды. Соңғы ойын бөлігінде үлкен қателік жасадық. Соның нәтижесінде жеңіліске ұшырадық. Ал Сарыарқа командасының бас жаттықтырушысы Вадим Епанчинцев ойын қорытындысы көңілінен шыққандығын айтып, жанкүйерлерге алғысын білдірді. Спасибо им за огромную поддержку. Жанкүйерлерге көп рахмет. Сарыарқа құрамасы үшін бұл үлкен жәрдем болды. Тағы да қарағандылықтарды жеңісімен құттықтаймын. Ал біз келесі ойынға дайындығымызды бастаймыз. Қарағандылықтар өз айдындарындағы ойындар сериясын одан әрі жалғастырады. Кезекті матч 24 қазан күніне жоспарланған. Сарыарқаның бұл жолғы қарсыласы Курган қаласының Заурале командасы болмақ. Айнұр Бекжанқызы, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен айшықты ақпараттар легі. Міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.